Сіздермен бүгін мен, Ероха. Достар, бүгінгі біздің видеомыз, короче, біз КЗР игроктардың сетін көретін боламыз. Вот, міне, біздің елден сетім. Вот, менің сетім осындай. Кеттік, Челзидікіне келеді. Короче, міне, айдиларын көріп алсаңдар. Ойбай, мынау не? 1220. Челзида не, бірінші пропуск бар ма, не деп шайып кетсең, ойнап айтамын. Бәсе, осындай ғой Челзидің сеті. Вот осы. Кеттік, біздің офицер, ой, офицерка деппін. Вот, міне, біздің офицер Муслим, короче, меловез бұл. Вот, кеттік. Нұрбро да, по моему, Нұрбро. Вот, міне, андай ғой, короче, бәрі андай етіп ше, андай, короче, бәрі сондай. Вот, міне, Маха деген бір бала, әйтеуір, короче, бәрі турнирный игрок. Состав шығарып, короче, бәрі турнирға қатысады осылай, короче. Вот, міне, Прага. Их, бәрі кілең, эх, ежілдер. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Сіздермен бірге мен, Елдар. Достар, бүгін бізде өте керемет видеоролик дей ма. Короче, вот Дико, ну, по моему, қыз, короче, солай. Мына Султик үш деген, короче, бұл Эстре деген бала, короче. Мынау біздің Кеша. Вот, міне, осындай игроктар. Біреуін көрсетпей қалдым да мен, көрсетпей қалған сияқтымын. Көрсеттім. Вот, мынау біздің гильдиядағы Дига. Короче, бәрі состав, Крел там, анау мынау. Вот, міне, солай, короче. Міне, мынау Сала, короче, Арман, Ареке, Айко. Вот Дука, вот Дука. Не істеп тастаған Дука сетін? Вот, міне, вот Макс Фан, сосын Кензо, міне, Крел тоже. Вот, олд көбі, 80% олд сияқты, иә, біздің гильдияда. Ұлан дейді. Вот, көбі андай андай оружиялар ұстамайды, кілең титан, андай сарем сорок. Міне, мынау Досик, Кальм, біздің не, короче, состав. Мынау Айдар, мынау Бөпе деген қыз, короче, Харди деген бала. Вот, сосын мынау Баха, біздің ПКшник, прям жестко ойнайды деп айта аламын, достойный бала. Вот, Нежная, сосын Абзал, ана Бека, Макстардың состав. Вот, мына Фейз деген, короче, состав турнирный. Сосын мынау Ереке, тоже бұларда состав. И Мефл, вот Мефл. Ну-ка, вот, ну-ка, дос қызы. Вот, міне, дос қызы тоже, андай мксы бар. Мұқаш деген, мынау Мұхаммед деген бала, бұрында Мұхаммед болды, по моему, неге да, сосын өзгертіп тастаған. Вот, мынау #kz. Вот, міне, Айым Алиш дейді. Вот, міне, Сарем сорок көбінде, генерал, бана Фейз деген несін, короче, солай. Міне, Жузи, мынау біздің гильдиядағы Лейн. Мыналарды танымадым бұларды. Фире kz. Вот, эх, мастердің шляпасын киіп алып. Мынау біздің зажимщик Бека, білетін шығарсыңдар, сарем сорок пен двухстволка попугайды алып алып, секіріп шығатын адам. Вот, мынау Аяука, біздің гильдиядағы. Вот, қыз, төрт қыз ба, бес қыз ба бар. Вот, міне, достар, кзрда полный осындай. Сендер осы видеоға лайк басыңдар.